бірлерді шәркілді. Сосын үйіне бар, үйін жайы бар, Апсаттар деген жан қалғырыптың күйеуі. Қызының алды, қазына деген қыз, ұжы жетінші класс оқиды. Одан кейін қызы бар, одан кейін бір ұлы бар, біреу егіз үйлі ма әйтеу сондай. Қызың ауылдым. Сол әріге 23-ші разъездің сырт жағында екпінде соны қатар әуелерім түгітті. Сосын сенің әкең құрмалайдың інісі Сейт деген туысқаным. Ол кісілерде неге барған Тәжікстанға білем. Құрмалай деген ақсақал өте білімдар, керемет адам еді. Русский, казахский школды бітірген. Ол көрдіңіз ба? Тәжікстанда бір жыл ол кісімен бір семья болып тұрдық біз. Формасы түрі қандай еді? Формасы орта бойлы, орта бойлы шағын, шақарады бір. Онша қазаққа ұқсамайды. Бұлай осы бастаптың адамына ұқсап қараған. Сосын енді ол... Қара кісі ма? Қара ма? Жоқ, қара емес, сол қара торы. Сонан шылып тартатын. Бай кісі болған болып сонда? Жоқ. Ол кісі билік жасаған. Ол кісі Құрманай дегенді кейінімен қызларында қызмет істеп жүріп көрдім ғой. Арал ауданында бір кісілерді жолықтырдым. Құрманайды біледі. Оларды русский қазақстан шығарды. Орыс тілді керемет сөйлейді. Бұл сонда осы шиелде Қызылорда ма, бір жерде оқыған ғой? Жоқ, ол кісі Түркістанда медресе бітірген. Сөйтіп жүріп Түркістанда русский қазақстан шығарды оқып отырып бергенде, енді арман қарай оқытпаймыз, орыс болып кетеді деп сонда ауылға алып кетіп қалған. Сонымен бұл енді аузы дуалы сондай кісі болған. Құрманай айтты десе болды, сәлеммен жұмысын бітіре береді. Одан соң ауылда болыс па, бірдеңе болды ғой? Жоқ, болыс та болған жоқ. Атақты ешқандай атқаратын лауазым болған жоқ. Бірақ ол лауазы бар адамдардың барлығынан күшті болған кісі. Ол Тәжікстанға не барғаны? Ең жаңағы өтеген олар шопанның өлетінен. Екеуі, значит, екеуінің әкесі шопанның балалары, немерелер. Сосын енді біздің туысқандардың бәрі солай кетті ғой. Менің әкем өшіп кетті. Балаларымен менің ағам барды, сосын басқа туысқандар барды, сосын ол кісіде барған ғой енді. Сонымен келіп бір күні түнде бір товарныйға мініп алып, шерде бір 3-4 күн болғаннан кейін жаңағы үйді. Егін 23-ші разъезді. Сонда разъезде уже көктем ғой енді, апрель басталып қалған кез. Бір кигіз үй тігіліп тұр екен, пойыз түнде келді. Оның разъезге тоқтамайтынын білем, әйтеуір былай қарап кетіп баратқан пойыз болсын. Оның вагонына да товар не ғой? Екі вагонның арасындағы мусорда тұрып, содан соң келіп жаңағы үйге келіп қалып шығып, сосын сілтеп жіберді, бұрау жолынан жүре бересің. Ало,
алдым да, біраз секциялардан өткеннен кейін үлкен бау кездеседі. Былай егілген құрманай бау деген бау бар. Ана құрманай бау ол пойыз жолды қалды да, ескі қонысымыз ол қалды ол еді. Баяғыменен ептеп кетседі. Нақса құрманай бауының басталатын жеріне бұрандай таптып, ең шетке. Сол құрманайдың тамы, сонда жаңағы сейдәкеніміз деп келе жатқан інісі сол таптапты. Құрманай қайтыс болып кеткен. Қайтып келген ғой соғыстың кезінде ол кісілер? Қайтып. Соғыстың кезінде елге келген. Елге келіп жүріп, жақсылап осында қайтыс болған. Қартайған кісі ғой өзі. Қартайған кісі болғанда ол кісі сол. Менің әкем 70-тің екеуіне кетті 32-ші жылы. Ол менің әкемнен көп болса, бұл үші 42-ші жылы қайтыс болды. Ол жыл 70-тердің 75-терге келген кезде кеткен ол үшінде. Жазаданы екі әйелі бар еді. Болды. Осында сояқтан келгеннен кейін екен ғой шамасы? Сояқтан келгеннен кейін біздің қалқоздың орны бұрыннан іздер болған ғой. Құрманай бауы. 35-ші жылдары, 36-ші жылдары. Жаман баланы көрінің маңайы болғаны? Жоқ, ата пойыз жолды ар жағында. Ар жағында? Құрманай бауы пойыз жолды ар жағында. Сонда переез бар. Оны көптен деп атайтын біз. Нақ сол лерін. Авангардтың орталығы ғой, авангардтың орталығы. Авангард жақта. Каристерді. Көшірбе кекерден кейсе құрманай бауырын ойынластыр ғой. Ана Авангардтан бері келатқанда темір жолдың жағасында бір бау бар ғой. Авангардтың тақ отырған, Авангардтың көшелерінің барлығында бұрын қалған үлкен адамның құлашы жетпей тал ағаштар тұр. Содан құрманай бауырын қалған ағаштар. Содан 35-36 жылдары екпінді қалқозы егілегі үшін анау Сырдариядан сағалып канал қазып алу керек болған. Канал жоқ. Ол кездерде екпіндеде бір 30 шақты үй болған. Қалғанның бәрі сол Тәжікстан, Өзбекстан бәрі бүкпетімен көшіп кеткен. Сосын не істейді? Ойбай, біздің шамамыз жоқ. Әйелізде шамам жоқ болса, бұна кім бітті? Суына қатайдаған каналы бітті. Соның жағасында бір нәрсе деген бір қалқоз бар кішкентай. Сенден сияқтанған. Сол қалқозға... Елтай ма? Білмеймін не деген. Елтай ол қоңыраттар ғой түрмеге алып тағы. Бұл жағағы қазіргі қалқоздың орталығы бар ғой. Қазіргі сапқоздың орталығы бар ғой. Суына қатай сапқоздың. Сол орталығының бұлай тау жағы, тау құншық шағында байсан отырды ғой енді. Соның ескі бұрыннан егілген ағаштар тұр үлкен. Сөздерге бір қожа қалқозы кішкентай ұйымдастыр екен. Соған қосқан бұларды. Сөйтіп соған көшіп барамын қосасында. Бірақ атағын екпін етіп қалдырамыз. Содан бұлар оған бармаған каналдың нақ басына. Жағы ескі екпінді бар емес па? Сол ескі екпіндіге келіп орталығын сөзін ойластыр болып. Ал болмаса, біздің өзіміздің туған ауылымыз, біздің шерлік біз. Авангардтың жерінде ме? Екпінді қалқозы жағы Сауда қата каналының бойына кетіп қалғаннан кейін барып, жаңа құрғанның администрі Акмешіл территориясына кеткен қой. Біздің ауылымыз
Шиелі ауданы екінші ауыл деп аталады. Халқоз ұйымдасқанға дейін. Сол екінші ауылдың негізінде жаңағы екпіні деген ұжымшар ұйымдасты ғой. Содан екпініге келіп алғасы жаңағы Құрман айт алдындағы сейіт әкемізге. Бір күн қонып шықтым, ертеңіне сосын сейіт әкем ауылын таныстыруға кірісті. Сонда сол екпіндіні қол кезде бір 70% дейін шығар жергепе. Тамда тұрғандар аз. Сол маңайда отырғандар. Иә, жергепеде отырғандар. Соны таңертең екеуміз шығамыз, кешке дейін. Үйден үйге, үйден үйге мені шақырып жүргізіп, иә, сол мұрау мінекей жүрісектің баласы атым Батай әскерден қайтып келе жатыр. Енді Сәлнабатта ағаларына барады. Сол менен ауылға келген екен, таныстырып жүрмін деп. Барлық үйме үй, ешкімді қалдырмай, қалды аралап шықтым мен. Соның ішінде менің енді есімде қалғандары бар, бұрыннан әкемнің айтып жүрген, көрмеген менен мысал үшін. Салла деген кісінің атын білем. Иә. Рахмет деген кісінің атын білем. Біздің әкемізбенен былай нетіп жүрген. Сондай кісілердің өзім көрмегенмен аттарын білемін. Әкем айтып отыратын.